Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Қызыдар. Бүгін выживание болады. Мен творческий болып осы үйде салғанмын. Әрине, біз Майнкрафт ойнап жатырмыз, жаңа ойын. Көптен бері видео түсірмей кеттім, кешірім сұраймын. Мына өзім салған үйім, өзім нем. Қасымда Нұрасыл, аты Хакер Нұрасыл дейді. Өзім салдым, точно айтайын, өзім салдым. Вот, ондай емес. Мына жерге кітап қойып қойдым, зачаровать етіп аламыз. Енді ана жаққа орман өсіріп тастадым, орман өсіріп тастадым. Өлтірме, көмектес мен. Жүзіп бара жатыр. Жүрсең, дұрыс жүрсей. Міне. Достар, енді біз деген выживание жасайтын боламыз. Мына жақта Отырып. өзіміздің заттарымыз, міне, мына қазан бар ғой, мына қазан. Сол қазанға енді киімдерімізді бояп аламыз ғой. Мына жерде сандықтар толып тұр. Киім бар ма сенде? Мына жерде сандықтар толып тұр. Ішінде не бар? Ер тоқым бар. Жылқы, ей, ер тоқым. Маған керек ер тоқым. Ана жақта жылқы жүр. Е, есікке ғана тағасың ғой. Ей, тасташы. Жылқымен. А! Ух, ах, рахат. Е, достар, мощь ойын екен мынау. Өзің. Е, мына жақта сиыр жүр. Андай не бар ғой? Сиырға ше? Давай, давай. Андай сиырға. Е, Ойбай. е, сиырды өлтірейін ба? Жоқ, иә, иә, өлтірші. Не, сауып аламыз ба деген ой болып еді. Сауатын дым жоқ қой. Шелек керек қой. Мына үйрету деген бір азап болады ғой. Е, сенде карта бар деді ғой, карта бар ма? Болды ғой, менің жылқым ғой мынау. Менің жылқыма тиіспей ма? Қайсы? Не? Жіппен байлап қоймайсың ба? Ана ана жақта өтетін кезде қалай ойлайсың? Өткізетін. У. Е, қазір жылқымен ше сапарға шығамыз біз. Ана жерде қой жүр. Қайда? Е, жылқыма тиіспеді. Жылқыма бір удар тиісіп өлтіремін. Расыл, сен бытшын шығарып өлтіріп тастайын. Е, үстіңе мініп көрейін ана жылқыны. Е, міне. Мен қой өлтіремін. О, маған не берді? Ет берді, сосын не берді? Ма, ал. Жылқыңды ал. Ей, жылқы жүре берсін. Жайылма. Қаңғырып кетеді ғой. Окей, жүре берсін. О, мына жақта шахта бар екен. Ах, мә, түсіп кеттім. Мә, түсіп кеттім. Жар, жар бір жерде. Ой, түсіп кеткен емес. Түсіп кеткен емес. Кеттік, үйімізге барайық. Қай жақта еді? Осы жақта. Мына күн жақта ғой, күн батпай ма сол жақта. Е, жылқыңды алып ал. Күн бататын жақта. Өлтіріп тастады. Кім? Сен ба? Өлтіріп тастайды. Қой. Зомбилар. Зомбилар өлтірмейді ондай, малдарға тиіспейді зомбилар. Адамға тиіспейді. Мә, мощь салғанмын ғой мына үйді. Достар, өзім обзор жасап кетейін осы жерде. Ұйықтап отыр. Міне, мына жерде. Достар, қара. Қара. Юху, достар. Сенде әлі түн болып тұр, мынада. Мынада әлі андай болып тұр. Ұйықтасайшы сенде. Скриншотты қояйын, достар. Өзі жоқ қой енді, рас. Сол ютубқа салып қойсайшы. Не, ютубқа саламын ғой бұны да. Қазір мен де ұйықтаймын. Сосын екеуміз бірге оянамыз. Мен де ұшып тұрған шығармын. О, біреулері. Төбеден жүрдің ме? Иә, төбеден шығамыз ғой енді. Еба, базар Мына қой. жақтан секіре салсақ қайтеді? Уах, уах. Достар, енді бізден тұрдық қой. Енді жуынуымыз еттерін керек. сақ қой, еттерін сақ қой. Біз жуынуымыз керек. Қазір деген мен жуынамын. Ух, мә. Керемет қой. Выживание бір күн, бір күн не істейміз? Достар, міне, мына жасыл болмай ма? Сол туған кезде бір күніміз өтеді. Е, тоқта, е. Ана жақта житель жүр. Сол кезде видеомыз бітетін болады. Ана жақта житель жүр, бірақ ол зомби житель. Ой, кетші. Өлтірсек, рахат бір нәрсе береді ше. Ой, без обид, без обид. Өзі ана ет береді. Зомбидің етін. Иә. Бізге не керек мына іште? Зомбиде ет жоқ қой. А, келе берсін, келе берсін жүзіп. Е, ана жақта крипер жүр. Ой, Йо, крипер жүр. өлтіріп. А, мен Батып кеттім. Қане ойларың? Келіңдер. Е, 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 сандыққа салып қой. Қылыш жасап алдым. Қой. Мушсың ғой сен таза да. Ағаш сындырып па едің? А! Өзімде ағаштарым бар ғой. Уф! Сен не маған тисін жүрсің ба? Қазір сен Ой, үшін байқамай бытшын шығарамын. Қылышын тастап жүрсің ішіне. Зомби келіп қалды. А, дейсің бе? Келді. Матасқын тастақ. Мә саған. Күннен кет. Қазір ана бізге келсін, келсін, келсін. Достар, оған шейін біз Е, мынаны қарай тұрамыз. Ана жақтан заттар ал. Қайда ей, зомби? Қылыш, қылыш бәрін істеп алдым. Ей, зомби қайда кетті? А, міне, астында жүр. Уу, өлтіріп жатқан соң. Е, Майя, Майя, Қазір сен мен ақта жүрсің. судың астында мына өлтіріп. Міне, жазуын көрдім. Мына қалжа сен өлтірмесін. Басына бұрын. Е, Майя, қылыш. Е, берме әзір. Жағаға шықтым. Крипер бар ма мына жақта? О, қой. Әссәләу. Кеттік, аңға шығамыз. Үйімізде тығылып отпай жатамыз. А, крипер жатыр, саған қарай. Саған қарай, крипер. Крипер. Ебать, ана жаным қалды. Бірақ бағалады. Заттар алып кетті. О, құм бар ма? Құм? Бар. А, берейін ба? Жоқ, бар ғой өзімде. О, мына жақта өзімнің жылқым бар. Иә, менің жылқым жүр. Е, қой. Қойды өлтіріп алайын. Майя, Мына орманның арасында ше, жүреді ғой андай қойлар ше. Әдейі орман жасап қойғанымыз жақсы болды да. Әкелі, ма, қылыш. Қазір Зомби барам шықса. саған қарай. О, қылыш бер. Мен қатты қырылам. Бер. О, молодец. Хо-хо-хо-хо-хо. О, қой. Тоқта. Өлтіріп тастаймын ғой. Мәнірәмә. Е, мен қарным ашты. Е, ет берші, қарным ашты. Е, қылышпен өлтірсең ше, екі ет береді екен. Е, ет берші, қарным ашты. Е, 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 қалдырмағанда біреуін қалдыр. Ол, ой, ашқарақ, абжор, бер. Ай, ай, психсың ба? Қалдырмаған. Таяқ менікі. Мені үшеу керек маған. О, молодец. Абжор екенсің. Е, кеттік, үйімізде ет бар болғайшы. Менікі аз біреуі керек маған. Абжор. Аз, е, е, анау аяқта да. Қой, қой, қой. Мен барам. Ей, мен өлтіргенде ше, неше ет бар сенде? Менде ма? Иә. Бір Екі. А, екі ет пе? Екі ет береді екен ғой да, қолмен өлтіргенде де. Болды екеуін. Еба, алып жүр екенсің. Ау, Мен үйде ет бар еді, үйде ет бар еді. не отырмын. Үйде ет бар еді, соны алып қайтайын. Ах. Нұрасыл шығып кетті, менде ет бар, айтайық қой. Мына ет жеп көрейік, мына шошқаның еті ме? О, екі үйден береді екен. Қазір тағы жеп алайын мен де, абжормын ғой. Бір күн өмір сүрдік, достар. Сіздермен бірге болған мен Кызыдарк және мен қасымда отырған Нұрасыл. Бірақ мен шықтым. Сау болыңыздар.